Соңғы бөлім. Назгүл мен Құндыздың шындығы. Назгүл, Құндыз, келіңіздер. Қалайсыздар? Жақсы. Студияға қараңызшы, мына жан жаққа кім таныдыңыз? Айша. Айша? Өзімді. Шизофрения деген диагноз айтылыпты, бірақ ол диагнозды көрген жоқпын мен. Ешқандай шизофрения жоқ. Қыздардан жасандылық байқадыңыз ба? Бір қыздар біреудің айт дегенін айтатын қыздар ма? Жасандылық бұл именно бұл диагнозда болмайды. Сосын екінші, біреудің сөзін қайталамайды. Бір-бірін бақылай ала ма? Бір-бірін бақылай алмайды олар. Олар бір-бірін бақылай алмайды. Олар қойды қалай қарайды? Ол үйді сатып жіберген. Кім сатқан? Бұл кісілер сатты. О, Масқара, ұят болды. Жоқ, мынаны Қазір, қазір Сәулебек мырза, саттыңыз ба? Сол үйді Еркексіз ғой, иә, жоқ деп айтыңыз. А? Саттым. Ағаңызбен бірге тұрасыздар, иә? Қайда тұрасыздар? Ауылда. Ол жақта не істейсіздер? Қой бағасыздар ма? Өткізгім келеді мемлекеттің арнайы. Сіздің жауабыңыз: өткізгіңіз келеді, иә? Ағасы, сіз не дейсіз? Көреміз. Бүгін 19.00-де.